Құрметті ағайын, туыс, құда жекжат, дос жарандар, бауырлар, әріптестер. Сіздерді ұлымыз Темірланның сүндет тойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 2022 жылдың 28 тамыз күні сағат 17:00-де басталады. Мекен жайымыз Шымкент қаласы, Бектаев көшесі 93, Grand Holiday Hall тойханасы. Той иелері Қайрат, Гаухар. Сіздерді асыға күтеміз. Қазағым рухы биік мәңгі.